Ал елімізде COVID-19-ды жұқтырғандар саны 1179-ға жетті. Осы сағатта жұқпалы вирус Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 264 адамнан анықталса, Алматы қаласында 346 дерек тіркелді. Шымкент қаласында 39, Қызылорда облысында 119 адам, Ақмола облысында 73, Қарағанды облысында 78, Атырау облысында 63, Жамбыл облысында 49, Түркістан облысында 47, Солтүстік Қазақстан облысында 26, Алматы облысында 22, Ақтөбе облысында 11, Маңғыстау мен Павлодар облысында 10 адамнан коронавирус анықталған. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысында 11 науқас, Шығыс Қазақстан облысында 8 және Қостанай облысында 3 адамнан COVID-19 инфекциясын жұқтыру дерегі тіркелген. Ал індеттен айыққандар саны 138 адамға жетіп, өкінішке қарай қауіпті вирус 14 адамның өмірін жалмады.